Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Алдымен бүгінгі жаңалықтарымызды көретіндеріңіз. Шаһарымызда шаршы метрі 135 мың теңге тұратын баспананың құрылысы аяқталды. Облыс басшысы 3 Кабетон компаниясының ең алғашқы жұмысын көріп, пысықтады. Қарағандыда іш ауруларының паразитіне қарсы саусалин дәрісі қолданысқа енгізілмек. Аталмыш препарат ұлттық брендке айналуы мүмкін. Шахтинск қаласында елбасына сыйлық жасаған шебер тұрады. Нәсібін кәсіпке айналдырған қолөнершімен біздің арнаның түсіру тобы кездесіп қайтты. Қарағандыда шаршы метрі 135 мың теңге тұратын баспананың құрылысы аяқталды. Облыс басшысы 3 Кабетон компаниясының ең алғашқы жұмысын көріп, пысықтады. 6 блоктан тұратын үйдің құрылысына тек отандық құрылыс жабдықтары пайдаланылған. Сол себепті де пәтердің құны арзан болуы керек дейді жауаптылар. 20 жылдай туралап мемлекеттің қолдауымен қайта жанданған 3 Кабетон зауыты Қарағанды қаласындағы алғашқы құрылысын аяқтады. 9 қабатты мұнай үйлер 6 блоктан тұрады. Әр дәлізде 4 пәтерден, жалпы аумағы 16 мың шаршы метрді құрайды. Ерекшелігі қабырғалары ірі панельді. Ғимараттың іші сыртының құрылысына жұмсалған материалдың барлығы Қазақстанда жасалған. Мы посчитали удорожание на дом на 3 блок секции 2 миллиона. Жылына 30 мыңдай темір бетон өндіретін зауыттағылар облыс басшысына сапасын көрсетіп, технологиясымен таныстырды. 5 айда бой көтерілген тұрғын үй кешенінде баспана құны арзан болатынын да ескертті. Ірі бетоннан болғандықтан арқаның аязына да шыдас береді деп сендірді құрылысшылар. То есть, если сейчас мы панель просто формуем на палете, да. То есть, эта панель формуется на специальной резиновой прокладке, чтобы она уже была с элементами декора. Сонымен қатар кәсіпорын басшылығы құрылысы сәтті аяқталған баспаналардан соң тағы айналмалық ғимарат салуды жоспарлап отыр. Оның әр блогы 24 қабатты болмақ. Тек аймақ әкімі қолдаса болғаны дейді. Үлкен жоспар бар енді. Ала берсе, біз осы көргенде 24 қабатты үйлерді соқпақпыз. Ол да осы ірі панельді жинақты үйлер. Технология өте жақсы. Ең бастысы ол аз мерзімде үлкен үй соқса болады. Енді оны бізде проект бәрі дайын, енді тек қана осы қаржыландыру болса, біз сол үйлерді соғып бастаймыз. Бұл үйлер қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарлама аясында тұрғындарға үлестірілмек. Ағымдағы жылы өңірде 2,5 мың отбасын баспанамен қамтамасыз ету мақсаты тұр. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Житс ауруына шалдыққан жүкті әйел ем қабылдауынан бас тартқаны үшін жазаға тартылуы мүмкін. Дәрігерлер қауіпті дерттің қарағандылық әйелдің құрсағында жатқан балаға жұғып кететініне 100% кепіл беріп отыр. Қазіргі кезде әйел жүктіліктің 3-ші айында көрінеді. Житске қарсы күрес орталығының мамандары әлі тумаған нәрестенің өміріне алаңдаулы. Орталық өкілдері анамен түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Ауру екенін біле тұра емхана қарасын көрсетпеген әйелдің үйіне ақ халаттылар өздері де талай барған, бірақ еш нәтиже шықпапты. Ақыры полицейлердің шақыртуына ғана құлақ асқан келіншек жиыс орталығына өзі келді. Бірақ неге екені белгісіз, жұқпалы дертке қарсы ем шараларды қабылдаудан үзілді кесілді бас тартып отыр. Өкінішке қарай жүкті әйелдер дәрігердің қабылдауына кеш келеді. Сондықтан бұл жерде де біз шарасызбыз. Кейбіреуі тіпті өздері емделгісі келмейді. Сондықтан да олар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қарағандыда іш ауруларының паразитіне қарсы саусалин дәрісі қолданысқа енгізілмек. Бүгінде препаратқа клиникалық тәжірибе жүргізілуде. Отандық өнім өндірушілер препаратты ұлттық бренд ретінде шығаруды көздейді. Антипаразитті препарат 4 жыл бұрын шығарылған. Жаңа дәрінің авторлары қаламыздағы фитохимия өндірістік холдингінде қызмет атқарады. Және аталмыш өнім осы зауыттың өзінде өндіріледі. Бүгінде саусалин Ресейдің Тюмен институтында клиникалық зерттеуден өткізілуде. Зерттеу нәтижесі аяқталған соң, біз барлық құжаттарды дайындап, ұлттық сараптама орталығы фармакология комитетіне жібереміз. Олар дәріні іс жүзінде қолдану үшін сапасы жайында анықтама береді. Фармакологтардың пікірінше, саусалин, леамбилез және апистархоз паразиттерін жоюға көмектеседі. Әлемде әзірге мұндай дәрі қолданылмаған. Таблетка 0,12 грамм мөлшерінде шығарылады. Препарат тек Қазақстанда өсетін өсімдіктен жасалғандықтан ұлттық бренд болуы тиіс, дейді өнімді өндірушілер. Бұл дәрі бренд болуға толығымен лайықты, себебі шек құрттармен 11 мыңнан астам адам ауырады. Ал осы паразиттермен белсенді күресетін препараттың бренд атағына ие болу тиіс деп ойлаймын. Шек құрттармен күресуде дәрінің белсенділігі күшті, әрі экономикалық тұрғыдан да пайдалы. Бұл өнім орталық Қазақстанда өсетін сортаң шұбаршөп өсімдігінің сығындысынан жасалады. Дәріні өндіру сондықтан да арзанға түседі. Бүгінде институт қабырғасында басқа да бірегей дәрі-дәрмек түрлері дайындалуда. Олардың негізі жергілікті өсімдіктерден алынады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бізде қазір аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Облыстық тәртіптік кеңес мүшелері тиісті заңдылықтарды сақтамаған мемлекеттік қызметкерлердің ісін қарады. Жиын барысында кейбір шенеуніктерге сөгіс жарияланып, тағы бірнешеуіне ескерту жасалды. Мемлекет конституциясы төре мен қараға бірдей болғандықтан бюрократтыққа жол берген барлық билік өкілдері істеген істеріне жауап беруі тиіс дейді кеңес мүшелері. Атап айтқанда, Қарағанды қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімі басшысының орынбасары Дарынбол Қайырға және білім бөлімінің маманы Омар Хантқа ескерту берілді. Ал білім бөлімінің маманы Алдабергеновке сөгіс жарияланды. Нұра ауданы білім бөлімі басшысының үстінен қаралған іс аудан басшысына шешім қабылдау үшін жолданды. Ақтоғай ауданы жұмыспен қамту бөлімі басшысының орынбасарына қызметіне сәйкес емес деген айып тағылған. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің техникалық реттеу бөлімінің бас маманы Мұстанова сөгіс ретіндегі жазаға тартылды. Октябрь ауданының әкімі Темірхановқа қатысты тәртіптік іс Қарағанды қаласы әкімінің қарауында. Ағымдағы жылы сыбайлас жемқорлыққа байланысты 9 іс қаралған. Қарағанды қалалық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінің басшысы Марс Калиевке кеңес мүшелері қоғамдық орында алкогольдік ішімдік ішкен үшін ескертумен шектелді. Ал Приозерск ауданы кәсіпкерлік бөлімі басшысының орынбасары Ақан Жүсіпов халықтан түскен арыз шағымдарды қарамай уақытын өткізіп жіберген. Жүсіповке мемлекеттік қызметке лайық емес деген жаза тағайындалды. Бірінші кезекте осы азаматтардың өтінішін қарау бойынша бөлім қызметкерлеріне кәдімгі түсіндірме жұмыстар және тест тапсырып өзіміз бастықтың қолымен бекітіп тігіп қойдық. Және жауапты маманды осыған жиі апта сайын өзіміз бастық қадағалап ұстап отырмыз. Шара соңында Шет ауданының әкімі Ырысқали Әбдікеров өз аймағындағы атқарылған істер жайында есеп берді. Мемлекеттік қызмет істері мамандарының айтуынша, шенеуніктердің атқаратын міндеттерінің жауапкершілігін арттыру мақсатында жаңадан заң жобасы жасалуда. Ол заң қолданысқа енгенде жаза да күшейтіледі. Сондықтан шенеуніктер өз ісіне жоғары деңгейде мән беру қажет. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандылық полицейлер бірнеше қылмысқа қатысы бар Екібастұз қаласының 38 жастағы тұрғыны мен оның сыбайластарын құрықтады. Ағымдағы жылдың 11-ші қазанында Теміртау қалалық ішкі істер басқармасына қарасты Шығыс полиция бөлімінің қызметкерлері ұрыларды оқиға орнында ұстады. Автомобиль жедел алдын алу шарасы кезінде құрықталған қарақшылар ВАЗ-2108 көлігінің терезесін сындырып, көлік ішіндегі заттарды ұрлағандарын мойындады. Алдын ала тергеу кезінде олардың басқа да қылмыстық істерге қатыстары бар екендіктері анықталды. Қазір Екібастұздық тұрғын мен оның 23 жастағы теміртаулық сыбайласы сотқа дейінгі тергеп тексеру қамағында отыр. Алдын ала тергеу кезінде ұсталғандар осыған ұқсас 23 фактіге қатысы бар екендіктері туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Бүгінгі таңда олар уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 2-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.
Өзге де жаңалықтар жөнінде, Шахтинск қаласында елбасына сыйлық жасаған шебер тұрады. Ағаштан түйін түйген ұстаның өнері тіпті Нұрсұлтан Әбішұлының өзінде таңдай қақтырған. Бүгінде нәсібін кәсіпке айналдырған шебердің жасаған туындылары орталық өңірге кеңінен танымал. Ел ішінде ермекті қолынан бал тамған шебер деп атайды. 2006 жылы Қытайдан атамекенге қоныс аударған шебердің аты бүгінде орталық Қазақстанға ғана емес, басқа өңірлерге де танымал. Қайың мен қарағаштан түйін түйген ұстаның қолынан шыққан бұйымдардың барлығы да үлкен сұранысқа ие. Әрі сәннен шықпайтын әртүрлі бұйымдар ұлттық нақышта жасалған. Бұл енді мынандай бір 13 сантиметр ағаштан осы мынаны қыру арқылы осындай мына жерін алдымен мынаны осы қақпағы осылай қақпағы шығады, содан барып арты жағынан мынау асты түбіне осылай бір дайын болады, дайын өнім болады. Бұны істеп шығу үшін бір жарты сағат уақыт керек. Бұл шеберлік қасиет атадан балаға қанмен беріледі дейді ұста. Көзін ашқаннан бастап көргені ағаш өнері. Тіпті қандай ыдысты қандай ағаштан жасау қажет екенін де жақсы біледі. Оның қолынан жасалған ұлттық музыкалық аспаптар, қос ішекті домбыра мен қара қобызды, кәдесей бұйымдарын, сондай ақ көне замандағы ыдыс аяқтарды көріп тәнті боласың. Бұл енді білген адамға өте тиіс, білмеген адамға көп. Енді мен мынаны енді бүгіндегі істеген жұмыстар бүгін істеп салуға болады барлығын. Шағын шеберханада бір кездері ата бабамыз күнделікті тұрмыста пайдаланған бұйымдар берік орналған. Ол еңбекте негізгі шапқы, үскі, кескі, қолара, егеу, тескіш секілді құрал жабдықтарды пайдаланады. Ұстаздың шәкіртсіз болмайтынын ескерсек, бүгінде ермекте жастармен білгенін бөлісуді қолға алған. Бұл кісі негізі шынды айтсам өте шыдамды адам. Көп сөйлемейді. Мысалы, бет алып нәрселер айтпайды. Көбінесе сол жұмысты жақсы түсіндіреді. Жаңа художественный мектепті бітірген кезде ермек аға маған қобыз жасауды үйретті. Сол кезде может маған нағын шығар деп айта аламын. Сол кәсіп содан ермек аға келді. Ермек жасаған бұйымдарын аттай қалаған жандарға бұлдаған емес, бағасы да қалта көтерерлік. Оның қолынан шыққан Қазақтың қасиетті домбырасы мен қылқобызына сұраныс артып келеді. Тіпті Астана, Алматы, Қарағанды қалаларынан арнайы келіп, алып кетіп жатады екен. Ал жай ағаштан, қайыңнан ойып жасалған ет салатын астау, тағамдарға арналған түрлі ыдыс аяқтар көздің жауын алады. Әрбір зат өзіме ыстық көрінеді дейді ұста. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жолдағы жылжымалы қызмет. Облыстық ішкі істер департаментінің әкімшілік полиция басқармасы Нұр Отан партиясымен бірлесе отырып, жолда қабылдау республикалық акциясын өткізді. Қарағанды Асакаров Баймырза маршрутын көздеген басқарушы құрам тұрғындарға кеңестер айтып, құқықтық көмек көрсетті. 2009 жылдан бастап іске асырылып келе жатқан акция аясында ұйымдастырушылар алдымен Асакаров ауданында болды. Әкімшілік ғимаратында жиын өткізген тәртіп сақшылары сұрақ қойған азаматтарға заңнамалық және құқықтық тұрғыда кеңестер айтты. Бұл шараның негізгі мақсаты халықпен жақын кездесу, құқық қорғау органдарының заңнама нормаларын түсіндіру, халық арасында сақтандыру жұмыстарын өткізу және әкімшілік полицияға сенім арттыру жұмысын жүргізіп жатырмыз. Жолда қабылдау жылжымалы пункті негізінде қызмет атқарған жауапты мамандар ауылдық тұрғындарға әкімшілік полиция басқармасының жұмысымен таныстырды. Тұрғындар республикалық маңызы бар жолдар мен ауылдағы жолдардың жағдайына байланысты сауалдарын жолдады. Жол көлік оқиғасы тіркелген жағдайда тағылатын айыптар мен оған төленетін айыппұлдарға қатысты сұрақтар мен сұраныстарына байланысты жауаптар алды. Сонымен қатар іс-шара кезінде елдің заңнамасын және конституциялық құқық міндеттерін білетіндіктерін анықтау үшін сауалнама да жүргізілді. Административной полиции. Осы уақыт аралығында біз облысымыздағы барлық қалалар мен аудан орталықтарында болдық. Бүгін кезекті рет сіздермен кездесіп отырмыз. Жол және қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әкімшілік полициясы мен тұрғындар арасында байланыс орнату осы шараны өткізудегі негізгі мақсатымыз. Асакаров тұрғындарын қамтыған полиция қызметкерлері одан кейін Бұқар Жырау ауданына қарасты Баймырза селолық округіне аттанды. Онда да тиісті насихат жұмыстарын жүргізіп, құқықтық кеңес берді. Нұрлат Қонысбай, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Хабарымыздың соңында қаламызға ресми сапармен Румынияның төтенше және өкілетті елшісі Николай Уреке және шетелдегі румын диаспорасы істері жөніндегі мемлекеттік хатшысы Себастьян Хотка келді. Делегация өкілдері Спасскідегі мемориалдық кешенде болды. Қаламыздағы Дачия румын мәдени қоғамдық бірлестігінің құрылғанына 10 жыл толуына орай өткізілген шараға қатысты. Әлеуметтік экономикалық байланысты жақсартуға келген делегация өкілдері алдымен Спасскідегі мемориалдық кешенге барды. Ондағы саяси қуғын-сүргінге ұшыраған румындарға арналған ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, марқұмдарды еске алды. Қаламыздағы румын бірлестігінің жұмысымен танысу үшін келген өкілдер елдер арасындағы байланыстың дамып жатқандығын атап өтті. Еліміздегі этносаралық келісімнің жақсы дәрежеде екендігін айтқан қонақтар халықтар арасындағы мәдениеттің жақсы деңгейде екендігіне көз жеткізді. Қазақстан мен Румыния арасындағы қарым-қатынас өте жақсы дамып келеді. Қазақстанға алғысымды айтқым келеді, себебі румын қоғамының мәдениетін, оның тарихын сақталуына жағдай жасап беріп отыр. Мұндай кездесулер екі ел арасындағы достықтың берік екендігіне хабар береді. Елшілік өкілдері бұдан кейін Дакия румын қоғамдық бірлестігінің тынысымен танысты. Құрылғанына 10 жыл толған ұйымның мерекелік концертінде арнайы ұйымдастырылған ұлттық киім-кешек пен халық шығармашылығы бұйымдарының көрмесі көпшілікке орталықтың мәдениетімен хабардар қылуға бағытталған. Бұл біз үшін маңызды шара, көлемді мереке десе де болады. 10 жыл ішіндегі жеткен жетістіктеріміз бен бағындырған белестерімізді көрсету үшін осы концертті ұйымдастырып жатырмыз. Румын бірлестігінің мерейтойымен құттықтауға облысымыздағы түрлі этно орталықтардың өкілдері келді. Бүгінде орталықтың жұмысы қарқынды. Мәдениеті мен тілді сақтауды мақсат тұтқан ұйымның қолдауымен Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде румын тілінен сабақ өткізілетін көрінеді. Ал Румынияда бүгінде аталмыш оқу орнынан тәлім алған 5 адам өз білімін жалғастырып жатыр. Шетелден келген өкілдермен қатар біздің қуанышымызмен бөлісуге Астана, Павлодар, Жезқазған, Балқаш қалаларынан қонақтар келді. Елдер арасындағы байланыс өте мығым. Тікелей қарым-қатынас жасаймыз. Кеш барысында арнайы шақыртумен Румыния елінен келген Романия фольк тобымен еліміздің Доруле этнофольклорлық ансамблінің концерттік бағдарламасы ұсынылды. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.